Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 11-ші сабақ «Мен де еліме қызмет етемін» деген тақырыпты өтетін боламыз. Пікіріңді айт, бірінші тапсырма. Тұратын жерлеріне қандай жақсы іс, қамқорлық керек? Балалар, біздің тұратын жеріміз өз үйіміз ғана емес. Бүкіл ауыл мен қала да ортақ мекен. Сондықтан әр адам табиғатты таза ұстап, қоқысты кез келген жерге тастамай, арнайы жәшікке салу керек. Ауладағы ағаштарға су құйып, гүл егіп, жасыл желекті көбейту үлкен қамқорлықтың белгісі. Егер әркім осындай жақсы істер жасаса, мекеніміз көркейіп, бәрімізге жайлы болады. Олай болса, балалар, осы бірінші тапсырмадағы қамқорлықты, яғни жақсы істерді ары қарай жалғастырайық, иә? Олай болса, екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Қадыр Мырзали 1935 жылы дүниеге келіп, 2011 жылы дүниеден озған. Ақын, аудармашы, жазушы. Ол Орал облысы Жымпиты кентінде туған. Ақынның өлеңдерімен 2-3 сыныптардан бастап таныссың. Қадыр Мырзалидің Күміс қоңырау, домбыра, кішкентай қожа насырлар, жаңғалақтар, алуан палуан, тағы да басқа жыр жинақтары бар. Түсініп оқы. Арман. Азамат боп мен ертең, ауылымды көгертем. Біздің қазған каналға канал болмас келертең. Жерім жұмақ болады, бұлт мақта боп қонады. Бір пұшағы шөлейттің, ақ күрішке толады. Түр өзгеріп түзімнің, жыры өзгерер көзімнің. Әжем менің шай ішер, саясында жүзімнің. Бақпен бөгеп желіңді, жайнатамыз шөліңді. Өмір сүріп не керек, көгертпесең еліңді. Балалар, бұл өлеңнің авторы Қадыр Мырзали. Өлеңдегі ертең деген келешекте, өскенде деген мағынада. Ал жұмақ бұл жерде әдемі, тамаша деген мағынаны береді. Пұшпағы бұл бөлігі деген мағынаны берсе, түзімнің деген бұл жерде даламның деген мағынаны береді екен. Енді балалар, осы өлеңге байланысты бізге тапсырмалар берілген екен, сол тапсырмаларды бірге орындайық. Екінші тапсырма, өлеңдегі кейіпкер нешінші жақтан сөйлейді? Балалар, өлеңдегі кейіпкер бірінші жақта сөйлеп тұр, иә? Себебі мен жасаймын деп тұр, иә? Үшінші тапсырма, кейіпкер қандай қиын мәселелерді шешпекші? Балалар, кейіпкер ауылына канал тартып, су алып келіп, мақта, күріш, жүзім мен бау-бақшаны көбейтпекші. Салыстыр. Төртінші тапсырма, кейіпкердің арманын өз ойыңмен салыстыр. Менің де ойым кейіпкердің ойымен сәйкес келеді. Мен де өскенде туған жерімді әлемге танытамын. Олай болса, балалар, 5-ші тапсырмаға назар аударыңыздар. Анықта. Өлеңнен аллитерацияны тап. Балалар, өлеңдегі аллитерацияны таппастан бұрын біз бірінші аллитерация дегеніміз не, соны еске түсіріп алайық, иә? Аллитерация дегеніміз өлең немесе көркем мәтіндегі бірнеше сөздің басында бірдей немесе ұқсас дауыссыз дыбыстардың қайталанып келуі. Олай болса, балалар, сөз тіркесі бізде жерім жұмақ болады. Иә, бұл жердегі аллитерация жерім жұмақ деген сөз болады. Себебі жерім және де жұмақ сөздері дауыссыз бірдей, яғни ж әріптерінен басталып тұр, иә? Ал түрі өзгеріп түзімнің деген сөз тіркесі, бұл жердегі аллитерация түрі түзімнің деген сөздер болады. Себебі бұл жерде түрі түзімнің деген екі сөзде бірдей дауыссыз әріптен, яғни т әріпінен басталып, аллитерация болып тұр екен. Келесі 6-шы тапсырма дәлелде. Өлеңге қай тақырып лайық? Балалар, сіздер қалай ойлайсыздар? Ендеше балалар, бұл өлеңге біздің арманымыз деген тақырып лайық екен. Келесі, есіңде сақта. Эссе. Өз пікірін
ойың жазылған шағын әдеби шығарма. Яғни эссе деп отырғанымыз балалар, өздеріңіздің ойларыңыз және де пікіріңіз жазылған әдеби шығарманы біз эссе деп айтады екенбіз, иә? Эссе жазу үшін тақырып болу керек, өз пікірің болу керек, пікіріңе дәлел сөз керек, басқа пікірлер болса салыстыру керек, және де қорытынды ой болу керек. Келесі біздегі тапсырма түсініп оқы. Біздің аула көңілді. Эссе. Біз көп қабатты үйде тұрамыз. Маған бұл үйлердің әрқайсысы бір ауыл сияқты. Кешке қарай барлық бала аулаға шығады. Аулада әткеншек теуіп, футбол, волейбол ойнап жатқан балалардың көңілді дауыстар естіледі. Ойын алаңдарын ұқыпты ұстауға тырысамыз. Ауланы шашпаймыз, өзіміз қамқорлыққа аламыз. Менің досым көп, біз өте татумыз. Мен басқа жаққа кетсем, достарымды сағынамын. Бұл жерге жеткенше асығамын. Басқа достарым да солай ойлайтын болар. Досыңның көп болғаны қандай жақсы. 7-ші тапсырма мұғалімнің көмегімен эссе талаптары бойынша талдаңдар. Балалар, бұл берілген эсседе эссенің тақырыбы бар, эссе авторының өз пікірі және пікірдің дәлелі де бар, және де эссенің қорытындысы да бар екен. Үй тапсырмасы өз қаламды, ауылымды осылай өзгертер едім деген тақырыпта сурет сал. Балалар, біз осы тақырыпқа эссе жаздық. Мен өз ауылымды қатты жақсы көремін. Табиғаты әдемі, бірақ оны одан да көріктетуге болады. Ең алдымен көшелерге көп гүл егер. Балалар ойнайтын алаңды жаңартып, әткеншек пен сырғанақ орнатар едім. Ауылдың бәрі таза болу үшін қоқыс жәшіктерін көбейткім келеді. Спорт алаңы болса, балалар доп теуіп, денсаулығы мықты болады. Ауыл адамдары бір-біріне көмектессе, бәрі жақсырақ көрінеді. Табиғатты қорғау біздің міндетіміз. Егер осындай жақсы істер жасасақ, ауылымыз өте әдемі болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.